أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم. قاتل لا تراوح نمازنا جن الغن جمعت. الله تعالى بارشا مزن كلجن قدم دار مزغا سواب ترجسن. بقنقه الله من تخبرس وقيت سرولر مز بل أعرف سرس من أنفل سرس من باسا. أعرف سرس ريت بوينشا جيتنش سرو بولوب تابلادا جن 206 آياتتان ترادا. أعرف سرس من ين سونغ آياتا الله سبحانه وتعالى пенделерден сәждені талап етіп айтады. Енді Ағраф сүресінің қамтыған нәрселерін айтатын болсақ, ең бірінші Адам алейхиссалам мен Хауа анамыз жайында. Және де олардың шайтанның азғыруына ілесіп жәннаттан қуылғандығы жайында. Және де Адам алейхиссаламның Хауа анамыз екеуінің Алла Тағаладан қылған күнәлері үшін кешірім сұрауы және де Алла Тағаланың олардың тәубесінің қабыл қылғандығы жайында айтылады. Шайтан лаиннің мәңгілікке Алла Тағаланың қарғысына ұшырағандығы жайында айтылады. Және Араф сүресінде мешітке келу әдебі де айтылады. Мешітке келген уақытта әдемі киім киіп келу мәселесі де қозғалады. Сонымен қоса Муса пайғамбар мен оның асхабтары да арасындағы болған сиқыр мәселесі бар, иә? Сиқыршылар жиналып Фирауын өзінің сиқыршыларын жинап Иса Муса алейхиссаламмен бірге кімнің мұғжизасы күшті екендігін салыстырмақшы болған кездегі уақиға осы Араф сүресінде де келеді. Және де барсамызға белгілі, Бәни Исраил қауымынан маймылға айланып кеткен бір қауым бар. Балық ұстамаңдар деген уақытта, сенбі күні. Сол тақырыпта осы Араф сүресінде айтылады. Енді Анфал сүресіне келетін болсақ, Анфал сүресінде Алла Субханаһу ва Тағала Бәдір шайқасы жайында және одан алдыңғы болған жағдайлар жайында баян етеді. Және де момындардың сипатын айтады. Әузу биллахи минаш шайтанир раджим. Иннамал муъминуна аллазина иза зукираллаху ваджилат кулубухум. Сөзсіз момындар Алла Тағала еске алынған уақытта жүректері қобалжиды. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Егер де Алла Тағаланың аяттары оқылса, олардың сенімдері арта түседі және Раббаларына тәуекел етеді. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Сонда олар намаздарын толық оқиды және біз несібе қып берген рызқымыздан тиісті орындарға береді. أولئك هم المؤمنون حقا. من صلار شناي ممندر لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. ولار شن رب لارنن قزرن دا درجة لير بار جاني جار القو أر كركم نسبة بارديد. الله سبحانه وتعالى وصى قلغان ورزادا وصى قرآن دا وخب ونو مغناسنا من بيرب وخود الله تعالى بارسامزغا نسيبتين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.